Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Біздің келесі дәрісіміздің топкалардың тақырыбымыз тұрақты ток машиналары. Өндіріс ерекше дамыған 20-21 ғасырларда түрлі құрал жабдықтарды қозғалысқа келтіру, соның нәтижесінде сапалы өнім өндіру электр машиналарының көмегімен жүзетіні бізге мәлім. Яғни энергияны бір түрден екінші түрге түрлендіруді электр генераторлары және электр қозғалтқыштары орындайды. Олардың жұмыс жасау принциптері, өтетін физикалық процестер, электр және электр тізбектері ұғымдарымен тікелей байланысты. Құрылымдары және құрылымдық ерекшеліктері машина жасау саласын қамтиды. Осы аталған ерекшеліктерді, бұл қондырғыларды ғылыми техникалық жетістіктер қатарына жатқызуға болады. Бүгінгі таңда ғылым мен техниканың зор дамыған кезеңінде, ғарыштық техникада, ақпаратты технологияда электр машиналарының алатын маңызы күннен күнге өсіп келеді. Осы дәрісімізде электр машиналарының негізгі екі түрін тұрақты ток және айнымалы ток машиналары қарастырамыз. Және олардың негізінде жабдықталған электр жетектерін баяндауға тырысамыз. Электр машиналары және электр жетектері теориясының көптеген түсініктер қарастырылып, олардың қосылу сұлбалары және механикалық сипаттамаларын келтіреміз. Баяндауды математикалық өрнектерді пайдалану арқылы нақты жүйелі түрде жүргізіледі. Қазіргі заманауи электроэнергетикада негізінен айнымалы ток қолданылады. Дегенмен тұрақты ток та кең қолданысқа ие. Ол тұрақты токтың практикада көп мәселелерді шешудегі ерекшеліктерімен түсіндіріледі. Әсіресе электр машиналарының ішінде тұрақты ток қозғалтқыштарының орны ерекше. Тұрақты ток қозғалтқыштары айналу жылдамдықтарының кез келген шектерде жайлап реттеуді іске асырады және жоғары іске қосу моментіне ие. Олардың бұл қасиеттері бұл қозғалтқыштарды қалалы және темір жолдық көліктерде, яғни трамвай, троллейбус, метро, электровоз, тепловоз сияқты тартқыш қозғалтқыштар ретінде қолдануға мүмкіндік береді. Сонымен бірге, тұрақты ток қозғалтқыштары метал кесуші станоктардың, прокаттық стандарттардың, көтерме тасымал машиналардың, экскаваторлардың электр жетектерінде пайдаланылады. Тұрақты ток генераторлары механикалық энергияны тұрақты токтың электр энергиясына түрлендіретін электрлік машина. Тұрақты ток генераторларды, яғни тұрақты ток генераторлары электромагнитті ванналарда түрлі мақсаттағы электромагниттерді басқару және бақылау аппаратураларын қоректендіру үшін қолданылады. Бірақ көп жағдайларда генераторда түзеткіштермен, яғни жартылай өткізгіш диодтармен және тиристорлардан құралған алмастыру арқылы тұрақты токты айнымалы токтан түрлендіріп алуға болады. Енді бұл тұрақты ток генераторының жұмыс істеу принциптері мен құрылымы және құрылыстарына тоқталып кетейік. Тұрақты ток генераторының жұмыс принципі магнит өрісінде айналып тұрған сым рамканың ұштарында электр қозғалысы күш туындауына негізделген. Рамканың әрбір жұмыс бөлігінде бір айналыс кезінде электр қозғалысы күш таңбасын екі рет өзгертеді. Сыртқы тізбектегі ток тек бір таңбалы, яғни тұрақты болу үшін рамка ұштарымен жалғанған екі жарты сақина коллектор қолданылады. Ал рамканы сыртқы тізбекке айналыстағы коллектормен қозғалмайтын шоркалар арқылы жалғайды. Рамканың активті жағы магниттік индукциясыздықтан қарама қарсы бағытта кесіп өте бастағанда
осы жақпен жалғанған коллектордың жарты сақинасы басқа шөткемен жанаса бастайды. Осындай құрғының көмегімен тоқ бағыты тұрақты болып қала береді екен. Бірақ оның мәні өзгерісте болып отырады. Тұрақты тоқ генераторының сыртқы бөлігі бүтін шойынан құйылып, станина деп аталады. Оның ішкі бетінде қоздыру орамалары бар, негізгі ұштары және өздік индукция электрқозғалғыш үшін және яғ реакциясын теңгеретін орамдары бар, қосымша ұштар бекітілген. Бұл электромагниттер, яғни ұштар, көп жағдайда генератордың өзінен қорек алады. Станинаның ішінде электротехникалық болаттан жасалған, пластиналардан жинақталған якор орналасқан. Якордың беттерінде ұзындық ұштарда якор орамалары орналасып, олар өзара жалғанған секциялар құрайды. Якор орамаларындағы электрқозғалыс өткіш және ток лүпілдерін тегістеу үшін орамдар бүкіл бет бойына біркелкі орналастырылады. Орамдардың ұштарын машина корпусынан және өзара оқшауланған коллектордың мыс пластиналарына балқытып жалғайды және бір секцияның соңын келесі секцияның басымен біріктіріп бір пластинаға пісіреді екен. Коллекторда якор білігіне мықтап бекітеді және осы білікке желдеткішті де бекітеді. Якордың подшипниктері арқылы подшипниктік қалқанға отырғызылады және оның бүйір жақтары станинаға бекітіледі. Коллектордың цилиндрлік беттеріне шөтка ұстағыштарға ұстатылған көмір шөткалар жатқызылады. Шөткенің кедергісін азайту үшін оларды көмір және мыс ұнтақтарынан тығыздап жасайды. Тұрақты ток генераторының жұмыс принципін кеңірек қарастырайық. Егер якорды сақина түрінде дайындап және оған ораманы тұйық торой түрінде орналастырса, онда якорды сақиналық, ал орама спиральдық деп аталады. Мұнда якор магнит өрісінде айналса, онда оның орамасының орамларында электрқозғалғыш күш индукцияланады. Төмен суретте көңіл аударамыз оған. Және ораманың бір жарты орамдарында электрқозғалғыш күш бір таңбалы, ал екінші жартысының орамдарында кері таңбалы. Егер орамдар якор беттерінде бір қаратта орналасқан болса, онда екі жартының электрқозғалғыш күші өзара компенсациялануына байланысты орамада тоқ болмайды. Егер мысалы орамдардың сыртқы жақтарының изоляциясын шамалы алып және екі қарсы жақтарынан қорғалмайтын шөткалар орнатса, суреттің А, Б жерде, онда орама екіге бөлінгенде болады және якор айналғанда мұндайда ораманың бір жартысының орамдары біртіндеп екіншісіне өте бастайды. Әрбір жартының орам сандары полярлығы және электрқозғалғыш күші мәндері өзгеріссіз қала береді. Егер енді жүктемені шөткаларға қоссақ, онда сыртқы тізбекте және ораманың әрбір жартысында тұрақты тоқ орнығады екен. Енді ораманың электрқозғалғышын толық пайдалану үшін шөткаларды электрқозғалғышы туындамайтын нүктелерге қосу қажет. Мұндай екі нүкте арқылы өтетін жолды геометриялық нейтрал деп атайды екен. Орамдарын изоляцияны алмай-ақ мына жерде қарап отырсақ, суретке көңіл аударсақ, изоляцияны алмай-ақ, олардан коллектордың пластиналарымен жалғанған түйінді жасау, ал шөткаларды коллекторға жатқызу арқылы сақиналы якорды жақсартуға болады. Бірінші суреттің бір жағдайына көңіл аударайық. Тұрақты тоқ машиналарын көп жағдайда көп күшті етіп жасайды. Мұндай машинаның магнит тізбегі күрделілеу және шөткалардың жұп саны ұштардың жұп санына тең. Ал полярлы шөткаларды бірге жалғайды. Генератордың қозуы деп айналып тұрған якорде электрқозғалғыш туындыларын
Электрқоғыз күшті тудыратын жұмысшы магнит ағының пайда болуын айтады. Яғни генератордың қозуы болады екен, иә? Тұрақты ток генераторлары қоздыру орамаларының қосылу әдістеріне қарай мынадай түрлерге бөлінеді. Тәуелсіз, параллель, тізбекте және аралас қоздыру генераторы. Тәуелсіз қоздыру генераторында қоздыру орамалары сыртқы ток көздеріне реттеуіш реостат арқылы жалғанады. Параллель қоздыру генераторы өзігінен қоздырылатын генератор болып табылады. Қоздыру орамасына реттеуіш реостат арқылы сол генератордың күштарына жалғайды. Дизбекте қоздыру генераторында якорь мен дизбектер жалғанатын қоздыру орамалары болады. Аралас қоздыру генераторында екі орама болады. Параллель жалғанған және тізбектеп жалғанған қоздыру орамалары. Екінші суретке көңіл аударатын болса, тәуелсіз қоздыру генераторының сыртқы ток көзіне реттеуші реостат арқылы А жағдайында реостатын бөлмей тұр. Қосылатын қоздыру орамасы көптігі қоздыру орамасы болады екен. Мұндай генератордың ұштарындағы кернеу қазір төменде үшінші сурет болады, соның бірінші қисығы. Үшінші суреттің бірінші қисығы. Яғни мұндай үшінші қисық тұр, бірінші қисық. Якордың мұндай генератор ұштарындағы кернеу якордың ішке кедергісіне түскен кернеу нәтижесінде жүктеменің толығының көбеюінен біршама төмендейді және кернеу әр уақытта орнықты болады. Бұл қасиет электрохимия өндірісінде аса бағаланады. Параллель қоздыру генераторы өздігінен қосатын генератор болып табылады. Қоздыру орамасын сол генератордың ұштарына реттегіш реостат арқылы қосады. Мына екінші суреттің бір жағдайына көңіл аударатын болса, осы көрсетіліп тұр. Мұндай қосудың нәтижесінде якорь орамаларына түскен кернеудің әсерінен жүктемедегі ток көбейгенде генератор ұштарында кернеу төмендейді екен. Ол өз кезегінде қоздыру тоғы мен якордағы электрқозғаушы күштің төмендеуіне әкеледі. Сондықтан генератор ұштарындағы кернеу кернеу уже деп отырғанбыз. Генераторларында кернеу төменде үшінші суреттің екінші қисығында екінші қисығына қойылса қоздыру генераторына қарағанда жылдамырақ азайып бара жатыр. Жүктеменің әрмен қарай өсуі қоздыру тоғының сонша қатты азаюына әкеледі. Жүктеме тізбегінің қысқа тұйықталуында кернеу нөлге дейін түсіп кетеді. Сондықтан параллель қоздыру генераторы қысқа тұйықталудан қорықпайды деп есептеледі. Тізбекте қоздыру генераторында мына жерде қазір көрсетемін, бір жағдайындағы сурет. Тізбекте қоздыру генераторында якорь мен тізбектер қосылған қоздыру орамасы болады, иә? Жүктеме болмағанда, яғни жүктеме болмаған деген сөз ол жүктемедегі ток нөлге тең. Егер жүктеме болмағанда машинада қалдық индукция есебінен якорьда аз ғана электрқозғаушы күш қозады. Яғни оны үшінші суреттегі үшінші қисықпен көрсетуге болады. Қозады. Жүктеме өскен сайын генератор ұштарындағы кернеу әуелі өседі, ал машинаның магнит жүйесі магниттік қануға жеткен соң кернеу якорь кедергінде кернеудің түсуінен және якорь реакциясының
әсерінен жылдам азаяды. Аралас қоздыру генераторы екі орамалы болады. Бірінші қоздыру орама якорьге паралелжаланған, екінші қоздыру орама, неге қарайтын болсақ, бірінші қоздыру орама якорьге, ал екінші қоздыру орама қарап отырсаңыз, екінші суреттегі жағдайда ол якорьге тізбектей жалғанған. Орамаларды яғни олар бір бағытты магнит ағынын құрау үшін қосады. Ал орамалардағы орамдар саны генератордың ішкі кедергілеріне түсетін кернеу және якордың реакциясының электрқозғаушы күші параллель ораманың ағынның электрқозғаушы күшімен теңгерілетіндей етіп таңдайды. Енді электрқозғаушы күші және тұрақты ток генераторының электромагниттік моментіне тоқталатын болсақ, генератордың электр қозғау күшінің машина параметрлеріне, якорьдың айналу жылдамдығына және магнит ағына тәуелділігін қорытып шығарайық. Орамның әр айналымында индукцияланатын электр қозғаушы мына өрнекпен анықталады. Яғни электр қозғаушыдан болады К көбейілген Б, Л, В көбейілген синус альфа. Тұрақты ток машинасына қатысты бұл өрнек орта индукция түсінігінің енгізілуімен едәуір қысқарады. Яғни бас ұштық құрайтын магнит ағыны үлкен фи болсын, онда екі ұштықты машинада жалпы магнит ағыны екі п үлкен фи болады. Индукция барлық ауа саңылауында бірдей таралған деп белгілі дәлелдікпен қарастыруға болады. Сондықтан есептеу үшін оның орта мәнін екінші өрнек қылып аламыз. Мұндағы кішкентай д деп отырғанымыз якорь өсекшесінің диаметрі, кішкентай л деп отырғанымыз цилиндрдің құрауышы, яғни якорь ұзындығы. Сонда ораманың бір сымының орта электр қозғаушы альфа 90 градус болған кезде, синус альфа 90 градус болса, синус бірге айналып кетеді. Сонда мына өрнекті аламыз. Мұндағы кішкентай л деп отырғанымыз сымның активті бөлігінің ұзындығы, якорь цилиндрінің құраушысына тең. В сымның қозғалысының сызықтық жылдамдығы. Өрнекте, үшінші өрнекте орта индукция және сызықтық жылдамдық мәндерін қойып, соны үшінші өрнекте түрлендіретін болсақ, мына төртінші өрнекті аламыз. Яғни В жылдамдықтың орнына ПД кішкентай n бөлінген 60, кішкентай n деп отырғанымыз ол якорьдың айналу жылдамдығы. Орамада екі а параллель бұтақтар болсын. Сонда әр бір параллель бұтақта n бөлінген 2 активті сымдар болады. Генератордың электр қозғаушы күші параллель бұтақтың электр қозғаушы күшіне тең болғандықтан 5-ші өрнекті жазуға болады. Орнына қойдық, иә. Сөйтіп, мұндағы е деп отырғанымыз генератордың электр қозғаушы күші. 4-ші, 5-ші теңдеуге қойып, осы мәнді 6-ші өрнекті алуға болады. Алынған өрнектегі бөлшек машинаның құрылымына тәуелді параметрлерді қамтиды. Берілген машина құрылымы үшін бұл шама тұрақты. Бөлшектің шамасын С деп белгілеп, генератордың электр қозғаушы күші үшін төмендегі өрнекті алуға болады. Мынаның бір орнына С қойып жіберетін болсақ, сонда үлкен Е тең болады С көбейілген N көбейілген үлкен Фи. Сонымен тұрақты ток генераторының электрлік қозғаушы күші магнит ағынының және якорьдың айналу жылдамдығына тура пропорционал екенін мына теңдікте көруге болады. Басқаша айтқанда, генератор ұштарындағы кернеуді тұрақты ұстау үшін электр қозғаушы күшті магнит ағынының шамасы немесе якорьдың айналу жылдамдығын өзгерту арқылы реттеу қажет болады. Практикада генератордың роторын біліктің белгілі айналу жылдамдығында қалыпты жұмыс жасайтын қозғалғыш арқылы айналдырады. Ал магнит ағын қоздыру орамасындағы токты өзгерту жолымен өзгертеді. Тұрақты ток генераторының қуат механикалық қуат, яғни біз білетін жұмыстың уақытқа қатынасы өрнегін қарастыруға болады. Мұндағы А деп отырғанымыз енді жұмыс деп, якордың
жылдамдық, ең кішкентай ең жылдамдықпен, яғни жылдамдығын жоғалтпайтын бір айналғандағы өндіретін тоқтату моментін жеңу үшін жұмсайтын жұмысты аламыз. Сонда бұл өрнекті былай жазуға болар. Мұндағы F деп отырғанымыз мына үлкен якорьге әсер етуші күш. Мұндай өзара әсерлесуде И тоғы бар якорьдың орамасының әрбір сымына мынадай күші, яғни Б орама көлдің кішкентай көлдің И күші, ал ораманың Н сымына осындай күш әсер етеді. Қарап отырсаңыз. Мана жоғарыда екінші қатынасты ескере отырып, осы соңғы теңдеуді былай жазып алуға болады. Сегізінші өрнекті аламыз. Теңдеуді жетінші өрнекке қойып, не, сегізінші теңдеуді. Қуат үшін мына өрнекті алуға болады. Яғни жетінші өрнекке қойса, мына тоғызыншы өрнегіміз шығады. Яғни қуат N бөлінген 6A көлдің N үлкен фей және үлкен фей якорь деген. Ал үлкен E деп отырғанымыз мына жоғарыда айтып кеттік. Мына қатынасқа тең. Оғандықтан сонда соңғы өрнекті біз былай өрнектеп алуға болады. Машинаның жалпы моменті ол айналу моменті дейміз. F ораманың D бөлінген E көбейтіндісі. Бұны өрнекте келіп, жоғарыда формула ескере келіп, C-ның орнына P-N бөлінген 2P-A деп белгілеп кету дегенгізсек, онда мына соңғы өрнек, яғни бұл тұрақты шама электромагниттік моменті деп аталады, және мына соңғы өрнек түрінде болады. Үлкен M тең болады, яғни электромагниттік момент тең болады. C көбейтілген, үлкен F көбейтілген тоқтағы якордегі тоқ. Тұрақты тоқ генераторының бос жүріс режимінде параллель бұтақтардың электрқозғаушы күші өзара теңгерілетіндіктен орамдарында тек электрқозғаушы күш туындайды да тоқ болмайды. Бұл жағдайда машина тек бір магнит ағынын ұштықтар ағынын тудырады. Бірақ жүктеме қосылғанда якорь орамаларында тоқ туындайды. Ол ұштықтар тоғына қабатталып өз магнит ағынын тудырады. Яғни якорь реакциясы деп аталатын құбылыс пайда болады. Якорь реакциясының әсерін ұштық пен якорь арасындағы ауа саңылауын көбейту арқылы азайтуға болады. Бірақ бұл мұстың артық шығындалуына әкеледі және машинаның ауқымын үлкейтеді. Бұл үшін тұрақты ток машиналарында ток коммутаторын жақсартатын қосымша ұштықтар қолданылады екен. Олардың жұмысы мынаған негізделген. Коммутацияланатын секцияларда өздік индукция, электрқозғалыс күші бұл секциялық геометриялық нейтрал бойына жақын өткенде туындайды және жүктеме тоғының мәніне тәуелді болып келеді. Егер осы сәтте қандай болмасын қосымша өрістің көмегімен секцияларда тең және қарама қарсы электрқозғалыс күші тудырылса, онда қосымша тоқтар жойылады. Ол үшін қосымша ұштықтар қолданылады. Оларды геометриялық нейтрал бойына орналастырады және жүктеме тізбегіне тізбектеп жалғанған орамдармен жабдықтайды. Тұрақты тоқ машинасында болды. Орамдар секциясының бір параллель бұтақтан екіншісіне ауысып қосылуы үздіксіз жүріп тұрады. Бұл жағдайда ауысып қосылатын секцияларда тоқ бағытын қарама қарсы бағытқа өзгертеді. Бұл процестің өту уақыты өте аз. Ал секцияда тоқтың өзгеру жылдамдығы өте жоғары болғандықтан және секция болат өзгергіштерге орналасқандықтан өздік индукция электрқозғалыс күші үлкен шамаларға жетіп ұшқындар пайда болуы мүмкін. Секция орамдарының бір параллель бұтақтан екіншісіне ауысып қосылуы және онымен бірге жүретін құрылыстарды коммутация процесі деп, ал оның ұзақтығын коммутация периоды деп атайды. Тұрақты ток электрқозғалыс қозғалтқыштарына тоқталып кетейік балдар. Тұрақты ток машиналары қайтарымды болып келеді, яғни олар генератор режимінде сол сияқты қозғалтқыштық режимде де жұмыс жасай алады. Генератордың қозғалтқыштық режимге өтуін түсіндіріп кететін болса, егер генераторды тұрақты ток жүйесіне қосса, онда якорь мен электромагниттер тұрақты магнит өрісін құрайды да, тоғары якорь орамасының әрбір сымына оны сол бағытта бұрылуға итермелейтін күш әрекет жасайды. Сонымен якордың магнит өрісінің
қоздыру орамалар өрісімен әсерлесуі якорды айналасыға түсіреді. Электр қозғалтқыштардың құрылысы тұрақты ток генераторларының құрылысына ұқсас келеді. Яғни бірдей электр қозғалтқыштардың ерекшеліктерін қарастырайық. Егер якор орамаларының кедергісі эрия болатын қозғалтқышты кернеуі у жүйеге қосса, онда іске қосу сәтінде якорде ом заңымен анықталатын ток пайда болады. Яғни и тең болады у эр. Якор орамаларының кедергісі қуатты қозғалтқыштарда омның ондық жүздік үлгісін құрайды. Ал жұмыс кернеуі жүз деген ғой. Іске қосу тогы жүз деген және мыңдаған амбергештер. Яғни номинал мәнінен 10-30 есе асып түседі. Мұндай ток қозғалтқыш үшін аса қауіпті, себебі коллекторды бұзады және орамдарды күйдіреді. Іске қосу тогын шектеуде якор тізбегіне іске қосу реостатын жалғау арқылы жүзеге асырады. Сонда іске қосу тогы кемейді. Іске қосу реостатының кедергісі іске қосу тогы номинал токтан 1.1-1.5 аралығында еседен 1.5 еседен артық болмайтындай етіп қолданады. Якордың ұштықтар өрісімен әсерлесуін якор айналады әсерлесуына әсерінен оның орамдары яғни и у бөлінген эр якор қосылған эр и магнит өрісінде айналғандықтан оларда полярлығы жүйе полярлығына қарама қарсы өзіндік индукция электр қозғалғыш туындайды. Нәтижесінде қорек кернеуінің негізгі бөлігі өзіндік индукция электр қозғалғыш күшпен теңгеріледі, якор тогы азаяды, іске қосу реостатын толық алып тастауға болады. Сонда ток мына түрде болады екен. Е енді теңдеуді мына түрде жаза аламыз. Мына жоғарыдағы мәнді ескеретін болсақ, сонда у тең болады е қосылған и якордегі эр якордегі. Бұл электрлік тепе-теңдік теңдеуді, яғни қозғалтқыштың құштарына түсірілген жүйе кернеуі өздік индукция электр қозғалғыш күшімен якор кедергісіне түсірілген кернеумен теңгеріледі. Бұл теңдеуді екі бөлігінде иге көбейтіп мына теңдеуді алуға болады. Сонда бұл жаңа алған теңдеуде сол жақ бөлігі қозғалтқыш үшін жүйеден тұтынатын электр қуаты, ал оң жақ бөлігінің соңғы мүшесі, яғни экватор бөлігіне якор кедергісінің ұстатын қуаты, якордегі электр қуат жоғалтулар болып табылады. Сонымен и көбейтілген е мүшесі басқа энергия түрінен алатын электр қуаты болады. Яғни жүйеден тұтынатын қуаты механикалық қуатқа, механикалық қуат жоғалтуларымен қоса айналатын бөлігі. Сонымен тұрақты ток электр қозғалыстарында өздік индукция электр қозғалыс күші электр энергиясының механикалық энергия айналуына әсер етеді екен. Якор қозғалыс болғанда, яғни электр қозғалыс күші тең нөл, тұтынатын қуат максимал болғанмен пайдалы түрлену болмайды. Керісінше қозғалтқыштың номинал жұмыс режимінде, яғни нөлге тең болмаса еміз жүйеден тұтынатын қуат азаяды, ал түрленетін қуат нөлден бөлек болады. Тұрақты ток генераторлар сияқты қоздыру орамаларының якорге жалғану әдісіне сәйкес қозғалтқыштар тәуелсіз параллель тізбектей және аралас қоздыру қозғалтқыштар болып бөлінеді. Олардың қосылу сызбаларын 4-ші суреттен қарауға болады. Параллель тізбектей аралас, яғни а жағдайы суретке көңіл аударатын болса параллель, б жағдайы тізбектей, міне якорге, ал в жағдайына келетін болсақ мына жерде тізбектей де тұр, арада параллель де тұр. Осы қозғалтқыштың электр қозғалтқыштарының қосылу сызбаларының суреті.